ипотектің әлеуметтік құнын есептеу қажет. Бұл не және не үшін керек? Дүниежүзілік банктің бұрынғы экономисі Николас Стерн Project Syndicate басылымында осы тақырыпқа мақала арнапты. АқШ климаттың өзгеруіне қарсы жаһандық күреске қайта қосылды. Бұл президент Джо Байденнің жетістігі. Бірақ Америка мен әлемнің қалған бөлігі бұл сынаққа тиімді тойтарыс беруі керек. Және үкіметтің жуырда қабылдаған бұйрығы ерекше маңызды қадам деп атайды автор. Комиссияның міндеті атмосфераға шығарылатын көміртектің немесе басқа парниктік газдардың әр тоннасының долларлық эквиваленттегі шығындарын дәлірек бағалау жүйесін әзірлеу, деп түсіндіреді басылым. Көміртектің әлеуметтік құны деп аталатын бұл цифр мемлекеттік мекемелерге көмір қышқыл газы шығарындыларын азайтуға бағытталған мемлекеттік жобалар мен ережелердің пайдасын бағалауға негіз болады. Мақала авторы бұл санды есептеудің екі әдісін атайды. Біріншісі көміртекті шығарудан болатын болашақ залалды тікелей бағалау тәсілі. Оны президент Барак Обаманың әкімшілігі қолданған болатын, алайда ол аса тиімді болмады. Өйткені есептеулерде нәтижесі бұрыс шыққан көптеген болжамдар болды. Енді Байден әкімшілігі жаһандық жылынуды 1,5-2 градусқа дейін шектеу туралы халықаралық мақсат қойып отыр. Ол көміртектің әлеуметтік құнын есептеудің екінші сенімді әдісін қолдануы тиіс. Бұл ғаламшардың қауіпті деңгейге дейін қызуының алдын алу үшін шығарындыларды азайтуға мүмкіндік беретін баға. Ғалымдар үлкен Сібір кратерлерінің құпиясын ашты, деп хабарлайды CNN телеарнасы. Материалды Кейти Хант дайындапты. Өткен жылы Сібір тундрасында алып кратер пайда болды, деп бастайды тілші өз мақаласын. Метан атылып, мұз бен топырақты жүздеген метрге шашып, жердің беткі қабатында дөңгелек алып шұңқыр қалдырды. Осылайша Ресейдің қиырдағы Ямал және Гыдан түбегінде 17-ші кратер пайда болды. 2013 жылы пайда болған алғашқы шұңқыр ғалымдарды қатты таң қалдырды. Жаңа кратер өте жақсы сақталған. Біз оны зерттеген кезде жерүсті сулары әлі жиналмаған еді. Осылайша эрозияға ұшырамаған жаңа кратерді зерттеуге мүмкіндік туды, дейді Сколково институтының көмірсутегін өндіру орталығының жетекші ғылыми қызметкері Евгений Чувилин. Ғалымдар алғаш рет кратердің ішіне дронды жіберді. Ол жер бетінен 10-15 метр төмен түсіп, метан жиналған жерасты қуысының пішінін суретке түсірді. Осы суреттердің негізінде зерттеушілер тереңдігі 30 метрлік кратердің үш өлшемді моделін жасады. Ғалымдар кратерлер біздің планетамыздың солтүстік ендіктерінде болып жатқан түбегейлі өзгерістерді көрсететін бір ғана алаңдатарлық белгі, деп тұжырымдады. Арктика рельефінде пайда болатын кратерлер және басқа да өзгерістер оның тез жылынуының және еруінің айқын көрінісі. Бұл Арктика тұрғындары мен бүкіл әлемге ауыр зардабын тигізуі мүмкін. Қала тұрғындары сүйсіне жейтін қандай өнім созылмалы ауруларды тудырады? Оларды қалай өзгертуге болады? Frankfurter Rundschau басылымы медицина ғылымдарының докторы Петер Ниманның зерттеуі туралы қысқаша айтады. Ағзада жасырын жүретін қабыну созылмалы аурулардың пайда болу қаупін арттырып, қартаю процесін тездетуі мүмкін. Десек те, дене белсенділігі, жеткілікті ұйқы және антиоксиданттары жоғары тағамдар бұл процестерді тежейді, делінген мақалада. Қалаларда тұратын танзаниялықтар ауылдарды мекен ететін отандастарына қарағанда инфекциялық ауруларға анағұрлым осал болып шықты. Қала тұрғындарының ағзасындағы иммундық жасушалар ақуыздарды көбірек шығаратыны анықталды. Бұл қабынудың бірден бір белгісі. Зерттеуге қатысқандар денсаулығында ешбір кінәраты жоқ адамдар. Бірақ белсенді иммундық жүйе жүрек қан тамыры аурулары сияқты созылмалы дерттердің пайда болу қаупін арттырады, деп жазады басылым. Ал ғалымдар тексеруінен өткен ауылдықтардың қанында флавоноидтар мен қабынуға қарсы әсері бар басқа да заттардың мөлшері мол екені анықталды. Танзаниядағы дәстүрлі ауыл тағамдары дәнді дақылдар мен талшықтарға бай, сондай-ақ жемістер мен көкөністерді молынан тұтынады. Ал қалалықтардың ас мәзірінде қаныққан майлар мен өңделген тағамдар көп. Сәйкесінше олардың қан сынамаларында холестерин алмасуына қатысатын метаболиттердің деңгейі жоғары екені анықталды.